Апашку вон что, она выходит. Эй, не хочу. Какой не хочу снес? Не хочу. Нет, у меня сейчас нет лимита, мама, не снимается. Вот она, газель. Вот она. Вы даже снимаете титан. Блин, я такую упустила. Ё-моё, титан. Где? Ну, Жақсылық, құтты болсын. Шашын сөйтсем балалар жинап алады. Қалай балалар? Міне вот, Жақсылық пригнал. Шашу. Міне апашка. Шашу, шашып жатыр мына апа. Мама перец снимали? Неге жақпайсың? Жақсылық, құтты болсын. Қызығына мінетін бол. А, все, Света.